Саламатсыздар ма, құрметті подписчиктер. Бүгін сіздерге жаңа утилитаны көрсеткім келеді. Касперскийдің вирустарды өшіретін, яғни установка жасамай утилитаны көшіріп, сразу вирустарды тауып өшіріп беретін кішігірім утилитамен таныстырғым келеді. Соны алдымен біз интернеттен көшіріп аламыз. Google ашамыз да, мына жерге былай жазамыз: утилита для удаления вирусов деп жазам. Сосын қасына Касперский деп жазам. Мінекей, утилита для удаления вирусов Касперский деймін. Бұл утилитаны тауып көшіреміз да орнатамыз. Оған ешқандай ключ керек емес, ешқандай оны сатып алудың қажеті жоқ. Сонымен мінекей мынаны ашып көрейік. Бірақ негізі бұл утилита қазір таңда актуальный емес, оны жойып тастаған. Мінекей, официальный сайтта жоқ, бірақ басқа жерден тауып көшіруді көрсетемін қазір сіздерге. Бізде мына танымал сайт бар, Softportal деген. Сол сайтта барлық нәрсе табуға болады. Мінекей табылды. Kaspersky Virus Removal Tool для Windows дейді. Осыны көшіреміз қазір. Егер де каналыма байқап көрсеңіздер, тура осы сияқты утилита бар, Dr. Web Curate деген. Ол да тура осындай қызмет атқарады. Вирустарды установка жасап болған кейін өзі өшіре береді. Ешқандай ключ керек емес. Давайте осы нәрсені көшірейік. Скачетті басамыз. Реклама шығып кетті, оны жабамыз. Қазір скачетті басқаннан кейін мінекей мына жерде біріншісін бассақ, немесе екіншісін бассақ та бола береді. Екеуі бірдей. Біріншісін басайық. Қазір скачка басталу керек, жүктелу басталу керек. Мінекей мына жерде секунд бар, соны күтеміз. Менің каналыма тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазып кетіңіздер. Кімде қандай проблема болса, комментарий жазыңыздар, мен шешуге әрекет жасаймын. Так, 3 точканы басамыз, загрузканы басайық. Менде загрузка басталды. Әрине интернеттің скоростына байланысты. Скорость қандай жақсы болса, загрузка да тез бітеді. Мен енді қазір видеоны паузаға қойын. Біткен кезде сабақты жалғастырамыз. Біткен екен, бұл программа загрузканың ішіне түседі. Мінекей түсті. Мои документы. Загрузканы ашамыз. Мінекей мына жерде КВРТ деген программа түсті. Kaspersky Virus Removal Tools деген. Мышканы өшіретін басамыз. Открытті басамыз. Бұл негізі ешқандай ключ сұрамайды. Сразу ашылады да вирустары тексере береді. Дан басамыз. Бұның ішінде сразу Kaspersky антивирустың базасы дайын тұр. Галочкаларын қосып шығамыз және принять. Ішінде вирусный база дайын тұр уже. Сол вирусный базаға байланысты компьютердегі вирустарын тазалап өшіре береді. Негізі Kaspersky вирус номер 1 Қазақстан бойынша барлық әлем бойынша деп айтсам келеді. Себеп бұндағы вирусный базаға қарап тұрып, Kaspersky вирустарын тапқан кезде бірден өшірмей, сразу емдеп береді. Сондай бір күшті қасиеті бар. Эта версия утилита устарела дейді, обновить сейчас дейді. Оны баспай ақ қоямыз, қажет емес. Мінекей мына жерде параметрге кірсек болады. Қай жерін тексеретін көрсетіп тұр. Бүкіл дисктерін тексеруге болады. Галочканы қосып қойып, полный тексерсе де болады, немесе бөлек-бөлек. Флешканы қосып қойып тексерсе де болады. Қазір просто начать проверканы басайық. Оперативканы Windows'ың ішіндегі папкілерді, системный файларын барлығын тексеріп шығады. Егер де вирус шыққан кезде мына жерде қызыл болып пайда болады да, бұл программа өзі ұсынады.